Жамбылда студенттер жатақханаға зәру. Кезек күтіп тұрған жастардың саны 2000-нан асып жығылады. Жаңа оқу жылында жатақханадан орын ала алмағандар амалсыз жалдамалы пәтерлерде тұрып жатыр. Ал студенттер үйінде тұратын жастардың базынасы неге бітер емес? Мемлекетті қолдау аясында жатақхана салуды жергілікті кәсіпкерлер қашан қолға алмақ? Тараптардың талап тілегін әріптесім Ақсәуле Әбітай тыңдап қайтқан еді. Бұл Тараз педагогикалық университетінің жатақханасы. Сонау 70-ші жылдары салынған ғимаратта қазір 500-ге жоқ студент тұрады. Солардың бірі Арсен Майханов. Оның сөзінше білімгерлердің басты мәселесі ыстық су. Графикпен берілетінен бөлек, ол барлығына бірде жете бермейді екен. Бұрын жақсы болған, бұрын ескі болған, жаңағы СССР құрамынан қалған кездік сияқты болған шығар деп ойлаймын, бірақ жаңаға түсуге не қолайлы болғанда, ал қазір алдыңғы жылы ремонт жасаған жағдай бойынша емес. Жаңағы ыстық су деген ол роскошь шығар, енді ыстық су жоқ. Бар енді, но жылдам суық болады. Жаңағы титан ғой, 100 литр ол қанша жетеді деп ойлайсың? Ыстық су мәселесіне қатысты қиындықтың барын университет тарапы да растап отыр. Жатақхананы ыстық сумен қазір уақытша 3 қазандық қамтамасыз етуде. Жылыту маусымы басталғанда мәселе шешіледі. Тек ғимараттың ескі екендігін ескере кету керек дейді жауаптылар. Студенттерге орын жетіспеушілігінің барын да жасырмады. Жатақхана ғимаратын ауыстырып жаңа нысанға көшу жоспарда бар, бірақ әзірге дайын жеке ғимарат табылмаған көрінеді. Бізде бекітілгені 4 адам мен 2 адам, бірақ жаңағы адам санының көп болғанына байланысты, биыл біз 4 адам мен 3 адам тұратын ғып жабдықтадық. Орын тапшылығы Тараз мемлекеттік университетінде жоқ емес. Біз барған жатақханада 500-ге жуық студент тұрады. Әр бөлме 3 адамға лайықталған, жыл сайын косметикалық жөндеу жүргізіледі. Дегенмен студенттер тарапынан көлемі ұлғайса деген тілек бар. Мысалға бір бөлме енді қыз болғаннан кейін бәрі бірде кішкентай ғой, тағы бір бөлме қосса мүмкін бұдан да жақсы болар еді. Ал жуыну бөлмесі мен ас пісіру бөлмесі әр қабатта. Кішігірім кітапханамен жабдықталған оқу залы түнге дейін студенттер үшін жұмыс істейді. Айта кетерлігі, толығымен бақылау камералары қойылған. Жатақхана сұраған студенттер санын азайту үшін университет үшінші нысанының құрылысын бастады. Білімгерлер үйін жаңа ғимаратқа ауыстырып үлгерген оқу орнының бірі Тараз инновациялық гуманитарлық университеті. Былтыр ғана бұл мекеме қала орталығындағы Тараз қонақ үйінің ғимаратын сатып алған. Қазір 500-ге жуық студентке есігін ашу үшін қарқынды дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Бүгіннің өзінде 300-ден астам студент жатақхана сұрап отыр дейді басшылық. Құрылыс жұмыстары аяқталған соң оқу орнының білімгерлері айына 5000 теңге төлеп қонақ үй типті бөлмелерге орналаса алады. Осы ғимараттың толықтай кәріз жүйесін ауыстырдық. Жылу жүйесі ауыстырылды. Одан кейін ыстық су күндіз-түні болады. Бұның ерекшелігі біз студенттер үйін қонақ үй типіндегі жасаймыз. Өзі кезінде 61 жылы берілген екен ғимарат. Сол кездегі мақсаты қонақ үй, сол қонақ үй статусы қалады. Алты қабатты қонақ үй жобасы заманауи жатақханаға сай келетіндіктен алғашқы сызбасы сол күйінде қалдырылды. Секциялар 4 адамдық және 2 адамдық типке болады. Ал бірінші қабат толығымен әкімшілік жұмыстарына арналады. Олардан бөлек электронды кітапхана, кинотеатр, жатақхана асханасы мен ас пісіру бөлмелері, тіпті спорт залына дейін жоспарланған. Бұдан бөлек университет әкімдігі қонақ үй алдындағы көгалды жалға алып отыр. Алдағы уақытта абаттандыру жұмыстарын жүргізіп, сол жерде студенттердің де кәсіппен айналысуына мүмкіндік бермек. Ақсәуле Әбітай, Лесбек Габджапар, Жетчет Ньюс.